Үндістанның Мумбай қаласында қолдан жасалған ликердан уланып, қаза тапқандардың саны 94-ке жетті. Тағы 45 адам ауруханада жатыр. Құрбандардың саны өсуі мүмкін, себебі тергеу барысында суррогатты алкогольді 150-ден астам адамның ішкені белгілі болды. Олардың көбі спирттік ішімдікті ішкеннен кейін жағдайы күрт нашарлап, естерінен танып қалған. Полиция заңсыз тауарды саудалады деген күдікпен 5 адамды қамауға алды. Бұған қоса қылмыстың жолын бермегені үшін 8 тәртіп сақшысы жұмыстан аластатылды. Айта кетсек, осыдан 11 жыл бұрында Мумбайда суррогатты ішімдіктен уланып 100 адам қаза болған еді.